Туған туыс, ағайын, дос жарандар, әке жайлы шырқайтын асқақ ән бар. 70 жасқа толғанын әкеміздің бөлісеміз сіздермен, жақсы адамдар. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, сіздерді асқар таудай әкеміз Дәулет Жәлелұлының 70 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2021 жылдың 18 қыркүйек күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз: Сарқан қаласы, Әуезов көшесі 87, Гранд Холл Сарканд мейрамханасы. Той иелері балалары.